Бош тортсаң бошың ауыртыр. Грипп ауруына қаршы привитке осыған кішілерінің грипп білен ауырылса да, ол жеңілер әбөте. Білгішілер яңа ел білен бірге грипп келуін форазлый. Оттан қалмай, Минке ауылында 2000 янған. Йолалар өзгерми. Билярд клубынан тыш Түбән Уратма ауылында тағын бір тантаналы шара ауызды. Түбән Уратма ауыл халқы бірнеше шатлықлы вақиға белгілеп өтті. НТР каналы өз ішін дәвам ете, сіз яңалықлар топшырын қарайсыз. Студияда Рөстем Асадуллин, хәйірлі кеш. Эпидемиологлар фаразлауынша, быйыл грипп ғынвар башларында көтілі. Оның Гонконг деген түрі келедилер. Медицинада бұл гриппның шоқты қотлаулы, ойрыша кішкене болалар хәм үлкеннер үшін құрқыныш тонала тұрған түрі. Шуңа да табибылар гриппқа қоршы вакцинация ұсату ұшанышыларақ деп саны. Дыши хорошо. Ел сайын грипп вирусының түрі өзгәрі, шуңада елдан ел яңарған вирус білен ұшырашырға түрі келем. Хәмшеріні бір тапқыр кешіріп, ғымырлік иммунитетқа ие бола олмейсен. Шуңада тойыплар гриппқа қаршы вакцинация сату ұшанышларақ деп саны. Грипп ауруына қаршы прививка ясаған кішілерінің грипп білен ауырылса да, ол жеңілер әбөте. Оларының осложнилары болмай. Обычно грипп белән ауырғаннан соң я құлақ ауырта, я өпке шишә, я бронхит була. Прививка алған кешеләрнең ул булмыйча җиңелрәк вакыт үтеп китә, җиңелрәк хәлдә 5-6-7 көн ичендә үтеп китә. Безнең шәһәргә вакциналар сентябрьдә үк кайта башлады. Хәзер 19 меңгә якыннан интубан камылга прививка ясалган. Вакцинация уздырырга кирәк иде, ул бит балалар обществода йөрәләр, кеше арасында. Шуның өчен вакцинация булырга тиеш. Ләкин барлық әтиянилер де әлігі фикірді түгіл. Тойыплар исе вакцинациялаудан баш тартырға қошмай. Шынки бұйыл гриппның айрыша кішкене балалар, хәм үлкеннер үшін қорқыныш сыналтырған түрі келе. Әйтерге керек, балалар бақшасын айрышылерге, мәктеп оқушыларына, медицина, білім бері учреждениялары қызмет көрсету, транспорт үлкесі қызметкерлеріне, студентларға прививка бушылай ясала. Кішкене балаларға 6 айдан можны ясарға, но көпсінше біз ясыбыз садикка юри башлаған балалардан уже. 3 яшқа тегілі 2 мәртәбе алдар ол вакцинацияны, 3 яш тұтынызғаннар 1 мәртәбе. Білгішілер фаразлауынша, бұл грипп ғынвар башларында күтілі. Ауыруны электрошілер саны нәқ мінә шул шырда артырға мүмкін. Прививка ясату ноябр азағына қадар дауам етешек. Гүлия Нигматуллина, Регина Сүлейманова, Рафаил Рақипов, НТР яңалықтары. Минке ауылында бір юлы 2000 янған. Құрылмалар енеше урнашу сәбәпілі, елқын бірсіннен екіншісіне көші. Юртларыны да қомап алу құрқынышы зұр бола. Бұны уақытында көріп қалған көршілер құтқарушыларын шақырталар. Шүнкі бұ уақытта хужалар үйде болмай. Ләкін 2000 да тулысынша янып біте. Солынған зиян көлемі 1 миллион сумға яқын. Сөз оңайынан оларының бірсі де иминиетләштірілмеген бола. Түбән Камы халықара автовокзалынан яңа рейслар ашылды. Бұлар Йошкар Ола, Ульян үлкесі, Ижау, Оренбург, Мәскәу. 2 ай дәвамында Түбән Камылылардан қойсы шәһәргә барырға тілейсіз деген темаға сұрау алу өтті. Барлығы 30 шәһәр сайлана, онысына инде рейслар ашылған. Сөз оңайынан пассажирлар оңайлығы үшін яңа автобуслар да сатып алынған. Шушы күндерде автопаркка Татарстанда аналогы болмаған 10 автобус қайтарыла. Бүгін бүтін дүния шекер шері білен күреш күні. Хәзір Түбән Камы шәһәре һәм районында 6000-нән артық кіші есепте тұра. Білгішлер фаразлауынша, қойбіреулер өзінде әлігі ауыру барлығын білмәске де мүмкін. Шулай диспансеризация ұзы барышында бұйыл 100-ге яқын кішіде шекер шері ашықлана. Әйтерге керек, ауыру бүйірлерінің дүріс үшлемеуіне сәбәпші боларға мүмкін. Шулайық, ол үйрек ауырылары һәм инсульт барлыға келу құрқынышында арттыра. Түбән Уратма ауылында яшаушылар бір юлы бірнеше шатлықлы вақиға белгілеп өттілер. Бильярд клубы белән төзекләндерелүдән соң 2 шишмә ачылды. Мәйтнәдер. Мәйтнәдер. Менә бу.
Түбән Уратма ауылында бильярд клубы ашыттылар. Ауыл халқы үшін бұ шын бәйрәм. Ератлар бильярдны күптенән инде сұйлар деп сөйләді ауыл башлығы. Шынке алар интернет шелтәрінде да отырмайлар. Үйістіраған концертлар да алар үшін қызық түгіл. Шулың айдан мұна мұнды бүләк асырға болғанлар. Тантаналы ашуға шақырылған қонақлар да көбейді. Бильярд клубынан тыс Түбән Уратма ауылында тағын бір тантаналы шара ауызды. Мұнда яңартылған екі шешме ашылды. Әтірек керек ауыл башлығы үйгазының екінші елына тағын екі шешме ашырға деп сөз берді. Бірінші шешмені 2015 елда түзіклендірген болғанлар. Түбән Уратма яшапшылары бүкінні ұзаққа ойларында қолдырыр үшін ашу тантанасын бүкінгі қадар қолдырғанлар. Қошан тағыны ауылда бір күн ішінде үш қуанышлы уақиға өтер. Бітмесінлер деп, дәлші алға табадаған ақсынлар, бізге су берсінлер деп. Өзінше татар шишмәсі самауар да бар, байларын да ясалып құйылды. Өзінше бек мотор, бүтін кішіге деген бек ұшай. Әміне екінші шишмәнің ашу тантанасы жер бүйі білен ашылып кетті. Әйтіре керек, ауылда көп түрлі халықлар дұз яши. Қонақлардың тағын бейрәм үстәлі күтті. Ауыл халқын ұшақта пішірілген бұтқа білен сыйладылар. Яшаган дәуірде хәр біріміз біз қалдырға тиеш іс. Міне бұ да іс, міне бұ шишме іс. Міне ұл қазір неше елларға қала олын ашылайтып. Әлі біз әлі жәйкінінлерінде матурлата ауыз. Елнар Нұрахметов, Рафаэль Рақипов, НТР яңалықлары. Әқазір Татарстанда қам шет елдерді ғымыр етуші миллет тіршілер тұрмышындағы мұхим вақиғалар білен тонышырға вақыт жетті. Иқтибарығызға Татар дүниесі рубриксін тәқдим етеміз. Он тоғызыншы ноябрьда Мәскеуде Мәскеу Татарстан көпірі екінші халықара яшьлер форумы ұзашақ. Ол Россия башқаласында яшәуші Татарстан һәм татар яшьләренә танылған якташлары белән очрашу мөмкинлеге. Программада Татарстан турында фильм күрсәтү, Мәскеуның яш артистлары катнашында концерт карау планлаштырыла. Гүзәль Яхинның Зүлейха күзләрен ашы әсәре Башкорт дәүләт театрында сәхнәләштереләчәк. Тамашачы спектакльне 2017 елның беренче яртысында күрергә мөмкин. Исегезгә төшерәм, 2015 ел нәтиҗәләре буенча рус телендә иҗат ителгән Зүлейха күзләрен ашы әсәре Россиядә һәм Бердәм дәүләтләр берләшмәсәләрендә иң абруйлы саналган Большая книга әдәби премиясенә лаек булды. Бәйгедән соң романның 24 телгә тәрҗемә ителәчәге игълан ителде. 2016 елның май аенда әсәр татар телендә дөнья күрде. Нью-Йоркта татарлар көзге очрашу кичәсенә җыелган. Бәйрәмгә 80-нан артык кеше килгән. Безне көзге очрашуга милли горурлык, үз милләтеңне сөю китерде. Аралашып, бер-беренә трек булып тору татарның электән килгән асылы ди чарада катнашучылар. Бәйрәмгә һәркем булдыра алганча милли ризыкта әзерләгән. Бүгенге менә шулар, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 15 ноябрьда Түбән Камада аяз көн. Күндіз 15, түнлә 16 градусқа кадәр салкын булачак. Атмосфера басымы Төркемеш бағанасының 766 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чыгыштырмача дымлылыгы 65%. Җил көн чыгыштан секундына 4 метр тизлеккә кадәр.